Здесь не обошлось без вмешательства извне. Ресейдің федералды арнасы Қазақстандағы қаңтар оқиғасын АқШ мемлекеттік департаментімен байланысы бар Уильям Браудер дейтін Ұлыбританиялық адам ұйымдастырды деп жариялады. НТВ телеарнасының уәжіне қарағанда Браудер Қазақстанда наразы көңіл күй қалыптастыру үшін қазақстандық блогерлер Ғалым Байтук, Денис Кирвашеев пен саясаттанушы Толғанай Металиеваларға мыңдаған доллар берген. Ресейлік телеарнаның нақты адамдардың атын атаған бұл ақпаратына қатысты Қазақстан билігі әлі ешқандай реакция танытпады. Ал НТВ көрсеткен үш адамда елге таныс. Үшеуі де ресейлік тілшілерден ешкім хабарласып, ақпарат сұрамағанын айтты. Блогер Ғалым Байтук ағылшын тілін білмеймін, ешкімнен ақша алған жоқпын деді. Өзге екі адамның да пікірі осындай. Бірінші көргенде күлдім. Өйткені сюжетте бәрі күлкілі көрінді. Мен НТВ телеарнасына бұл ақпаратты терістеуді, барлық дәлелді маған көрсетулерін сұрап хат жаздым. Шешімін күтіп отырмын. Люди делают подобные сюжеты. Мұндай сюжет дайындағанда аталған адамдарға хабарласып пікір сұрау керек. Менің хабар мемлекеттік арнасында жұмыс істеп жүргеніме жарты жылдан асты. Сондықтан мұндай тізімде атымның аталуы күлкілі. Попадание в такой список это весьма забавно. Тізімде аталғандардың бәрі жалған ақпарат таратқан үшін НТВ телеарнасын сотқа бермек. Ал сарапшы Қазақстан билігі қаңтар оқиғасын халықаралық деңгейде тергемейінше жалған ақпаратта үдей беретінін айтады. Даже в Казахстане не могут ответить на вопрос. Қазақстанда да әлі қаңтардағы газ наразылығын кім ұйымдастырды дегенге жауап жоқ. Әрі Қазақстан осы оқиғаға байланысты халықаралық ұйымдарға тәуелсіз тергеу жүргізуге мүмкіндік бермейінше осындай жорамалдар айтыла береді. Ресей арнасының болжамына сәйкес елдегі наразылықты үш блогер ұйымдастырғанбыз. Заңгер ретінде бұл материалдан осы адамдардың ақша алғанын дәлелдеп беретін бірде бір айғақ көрмедім. Вот как юрист я не вижу никакой доказательственной базы. Ескертусіз оқ атуға бұйрық берген үшін халықаралық құқық қорғау ұйымдарының сынына қалған президент Қасым Жомарт Тоқаев қаңтар оқиғасын шетелдік сарапшыларға тергетуден бірден бас тартқан. Бірақ өзі террористік шабуыл, мемлекеттік төңкеріс жасауға талпыныс деп атаған қаңтар оқиғасының артында кім тұрғанын әлі атамады. Нұргүл Тапаева, Әсемгүл Мұхитқызы, Кенжетай Ақсейітов, Азат Ньюс.